мүңкү би келешек туралы былай депті. Кер заман кезінде көлдің суы бітіп табаны қалар, аттың жүйрігі кетіп шабаны қалар, жақсының атағы кетіп азабы қалар, әулиенің аруағы кетіп мазары қалар, адамның жақсысы кетіп жаманы қалар, сөздің маңызы кетіп самалы қалар, сөйтіп ақылы жоқ санасыздың заманы болар. Кер заманның кезінде құрамалы, қорғанды үйің болады, айнымалы, төкпелі бейің болады, халыққа бір тиын пайдасы жоқ, ай сайын бас қосқан жиын болады, ішіне шынтақ айналмайтын ежірей деген олың болады, ақыл айтсаң ауырып қалатын бедірей деген қызың болады, алдыңнан кес-кестеп өтетін кекірей деген келінің болады, табалдырықтан биік тау болса, туысқаннан мықты жау болмас. Кер заманның кезінде су тартылар, тана мен торпаққа жүк артылар, ар ұяттың бәрінен жұрдай болып, қарап тұрған жігітке қыз артылар, ішкенің сары су болады, берсең итің де ішпейді, бірақ адам оған құмар болады, қиналғанда шапағаты жоқ жақының болады, ит пен мысықтай ырылдасқан еркек пен қатының болады, кер заманның кезінде ертеңіне сенбейтін күнің болады, бетіңнен ала түсетін әнің болады, алашы бар тілің болады, дүдәмалдау дінің болады, еркегің қазаншы болады, әйелің базаршы болады, жылқы жұлдыз болады, қой құндыз болады, кейбір жерге теңелет, әйел ерге теңелет, көл теңізге теңелет, сиыр өгізге теңелет, ақыр заман адамы сағынып тамақ жемейді, ашшыны ашшы демейді, тапқанын олжа дейді, алқан білгенін молда дейді, бір-біріне қарыз бермейді, шақырмаса көрші-көршіге кірмейді, сарылып келіп тосады, құны жоқ қағазды судай шашады, ақыр заман халқының шайдан басқа асы жоқ, жақыннан басқа қасы жоқ, лағнет қамыты мойнында, жұмыстан қолының босы жоқ, әрқашанда олардың көңілінің қошы жоқ, бар шаруасы түптігел, енді мұның есі жоқ, заман ақыр болар да, жер тақыр болар, халқы пақыр болар, балалар жетім болар, әйелдер жесір болар, ә десе мә дейтін кесір болар, бас қосылған жерлерде әйел жағы ден болар, жаман жақсы айтса да өзінікі жөн болар, орай салып бастарын, жалпылдатып шаштарын, тақымдары жалтылдап, емшектері салпылдап, ұят жағы кем болар, сөйткен заман кез болса, түзелуі қиын болар. Қалай? Дәл айтылған. Дәл қазір бүкіл қазақ осы болжамда айтылған, кер заманның қақ төрінде отырған жоқ па? Осыдан асқан көріпкелдік болуы мүмкін.